Шымкентте алғаш рет зергерлік бұйымдар 2021 атты көрме жәрменкесі басталды. Үш күн жалғасатын шараның басты сәні ұлттық нақыштағы өнер туындылары. Бұдан бөлек шарада заманауи үлгідегі әйелдер әшекейі қойылды. Мақсат – кәсіпкерлерге қолдау білдіріп, ұлттық өнерді насихаттау. Досжан Озарбаевтың зергерлік өнермен айналысқанына 16 жылға жуықтады. Таза алтын, күміс металдарынан көздің жауын алатын әшекей бұйымдарын жасайды. Бүгінде шағын цехта 200-ге жуық өнім шығарылады. Алдағы уақытта кәсібін кеңейтіп, ұлттық өнерді жас ұрпақтың бойына сіңіруге ниетті. Көрмеге я бірінші рет қатысып отырмыз, алғаш рет. Халыққа біраз шымкенттіктерге, жалпы Қазақстанға танығамыз деп ойлаймын. Көрмеде ұлттық бренд бұйымдары да ұсынылды. Шара ұйымдастырушылары ата-бабадан мирас боп қалған қазақы өнерді жас буынға ұмыт қылмай үлгі өнеге етуіміз керек дейді. Көрме орталығының ұйымдастыруымен жасалып жатқан осындай керемет іс-шара құтты болсын. Зергерлеріміз көбейсін, әрине біздің қазақ қашанда салт-дәстүрге бай халықпыз. Сол себептен осы жасап жатқан іс-шарамыз Аллах қаласа бүкіл республика дегенде өтетіндей керемет шараға айналсын тілек айтқым келеді. Қыз келіншектерге барша ел қауымына әдемі болып жарқырап жүріңіздер. Жәрменке жаймасында көздің жауын алатын бұйымдардың көп бөлігі әйелдер қауымына арналған. Сәндік төл туындылар халық арасында қызу сұранысқа ие болды. Әсіресе ұлттық нақышты дәріптейтін бұйымдар ел назарына алғаш ілікті. Диана Біржанова, Дидар Өмірзақова, Руслан Тілеубердиев, Бақыт Байларов, жаңалықтар.